Басты ақпаратқа арнап жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Павлодар облысының әкімі Болат Бақауов қамауға алынды. Ол қызмет бабын асыра пайдалану бойынша айыпталып отыр. Тергеу мәліметтері келтірген дерекке сүйенсек, күдікті салық төлеуден жалтараған жақын туысына тиесілі фирманың қызығушылығын қорғаған. Областық мемлекеттік кірістер департаменті аталған фирманың бюджетке 200 миллион теңге салық төлемеген анықтапты. Мемлекеттік айыптаушы Болат Бақауов департаментке кәсіпорындарға жүргізілген тексеру нәтижелерін баяндап отыруды талап еткенін атап өтті. Күдікті тағылған айыппен келіспет. Оның айтуынша, Ақсу транс логистик жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызығушылығын қорғағаны туралы мемлекеттік кірістер департаментінің нақты дәлелдері мен айғақтары жоқ. Өз кезегінде Болат Бақауовтың қорғаушылары облыстық және қалалық мәслихат депутаттарының Нұр Отан партиясы және Ақсақалдар кеңесінің өтінішін оқыды. Олар Бақауовты қамауға алмауды сұраған, бірақ бұл сот тарапынан қолдау таппады. Судья Болат Бақауовты 2020 жылдың 16 наурызына дейін қамауға алуға уәкім шығарды. Облыс әкіміне сыбайлас жемқорлыққа қатысты аса ауыр қылмыс жасады деген айып тағылып отыр. Мүлкі тәркіленіп, 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қолданылуы мүмкін. Қарағанды облысында жемқорлық салдарынан өткен жылы 2,5 миллиард теңгеге залал келген. Бұл қаражат толық өндірілді деп мәлімдеді сыбайлас жемқорлықпен күрес департаментінің басшысы. 2019 жылы аймақта 50 жемқорық құрықталып сотталған. Олардың қатарында департамент басшыларының орынбасарлары мен бөлім басшылары бар. Мәселен, Шахтинск пен Жезқазған қаласындағы құрылыс бөлімінің басшылары жалған құжаттарды тапсыру арқылы қазынадан 300 миллион теңгеге жуық қаражат жымқырған. Сонымен қатар теміржол қызметкерлеріне баға беру орталығының директоры парамен ұсталды. Ол сертификаттарды ақшаға сатқан. Жалпы өткен жылы аймақта 80 жемқорлық құқық бұзушылығы анықталды. Центр подготовки машинистерді дайында орталығы. Олар осында келіп оқулары тиіс, алайда олар топ болып жиналып осында облыстық филиалдың басшысына ақшаны жинап беріп отырған. Басшысы болса өз кезегінде сынақ пен кәсіби шеберлік сабақтарын меңгергендігі туралы құжатқа қол қойған. Ал іс жүзінде олар ешқандай дайындықтан өтпегендігі анықталды. Ауа райының қолайсыздығына байланысты еліміздегі кей өңірлерде жолдар жабылды. Нұр-Сұлтан қаласынан Қарағанды және Павлодарға қатынау әзірге мүмкін болмай тұр. Сондай-ақ Ақмола облысында жекелеген жол бөліктерінде көлік қозғалысына шектеу қойылды. Бұрқасын салдарынан Шығыс Қазақстан облысында да республикалық маңызы бар тас жолдар жабық тұр. Осы орайда төтенше қызмет мамандары тұрғындарға алыс жолға шықпауға кеңес береді. Оралда жас отандық жастардың бастамасымен қауіпсіз қала акциясы өтіп жатыр. Ашық-шашық жататын жерасты құдықтарының адам өміріне тікелей қауіп төндіретіні рас. Өкінішке қарай мұндай жағдайлар бұған дейін талай мәрте тіркелді. Шара басталған бір аптаның ішінде еріктілер қақпақсыз ашық жатқан осындай 20 шақты кәріз құдығын анықтаған. Сондықтан маңызы зор акция алдағы аптада да жалғаса бермек. Белсенді жастар сонымен қатар әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасылар мен саяжай тұрғындарының үйлерінде болып, газ пештердің жағдайын көріп шықты. Жазатайым оқиғаларының алдын алу мақсатында бұл құдықтардың енді жаңағы анықталған құдықтар тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы қызметіне яғни бөліміне арнайы хатпен жолданды. Және де біз жаңағы зерттеу барысында білдік, яғни бұл құдықтар бөлінеді екен. Біреуі жаңағы әртүрлі мекемелерге, коммуналдық мекемелерге, арасында жаңағы әркімнің өз құдығы бар. Былайша айтқанда чат арқылы біздерге фотосуреттері мен адрестар келіп жатыр тұрғындардан. Біз ол бойынша да жаңағы түскен бойда күніне тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына міндетті түрде ақпараттар жіберіп отырамыз. Жаһан жаңалықтары. Филиппинде жанартау атқылауы салдарынан Батангас провинциясындағы 14 қала тұрғындары эвакуацияланды. Бұл туралы ABS-CBN телеарнасы хабарлады. Қазір қауіпті аймақ тұрғындарына өз үйлеріне қайтуға тыйым салынған. Сондықтан 66 мың адам уақытша қоныстандыру орталықтарына жайғастырылды. Айта кетейік, өткен жексенбіде Маниладан оңтүстікке қарай 80 шақырым жерде орналасқан Тааль жанартауы оянып, 1 шақырым биіктікке көл атқылады. Осыдан кейін жергілікті билік Батангас провинциясындағы тұрғындарды шұғыл көшіре бастады. Бәріміз осы провинцияда тұрамыз, басқа барар жеріміз жоқ. Табиғи апаттан үйіміз аман қалады деп үміттенеміз.
Сирияның Идли провинциясында 90 айынан бері 350 мыңға жуық тұрғын үй жайын тастап, өзге өңірлерге бас сауғалап кеткен. Оған Сирия мен Ресейдің аймақтағы әскери шабуылды үдете түсу түрткі болды. Сондықтан жергілікті тұрғындар көрші Түркия мен шекаралас маңға қоныс аударуға мәжбүр болған. Айта кетейік, оппозициялық күштер бақылауындағы Идлипте өмір сүру күннен күнге қиындап барады. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше, аталған аймақта ауыз су, азық-түлік және дәрі-дәрмек тапшылығы байқалады. Украинада саяси дағдарыс бола жаздады. Премьер-министр Алексей Гончарук президенттен өзінің лауазымнан босатуды сұрады. Бірақ Владимир Зеленский оның өтінішін қабылдамай тастады. Бұл жағдайға премьер-министрдің ұлттық банк және кей министрлермен бейресми кездесуінің таспаға жазылып, YouTube-те жариялануы себеп. Аудио жазбада Гончаруктың дауысына ұқсас адам президенттің экономика туралы түсінігі қарабайыр деп айтады. Осыдан кейін үкімет басшысы өзін қызметінен босату туралы парламентке емес президентке өтініш жасады. Бірақ Зеленский қазір елді экономикалық және саяси дүрбелең туғызбау керек деп оның отставкасын кері қайтарды. Шулы жазбаға байланысты тергеу басталды. Менің сізге және үкіметке көзқарасым қандай екенін жақсы білесіз. Сондықтан ойлана келе, қоғамды көбірек алаңдататын мәселелерді шешет деген үмітпен сізге тағы бір мүмкіндік беруді ұйғардым. Батыс Қазақстан облысында инвесторлар қаржысымен жүзеге асатын 5 бірдей жаңа жоба таныстырылды. Олардың қатарында барлық шаруашылығын өрістету, жаңа спорт және туристік кешендерін салу сияқты тың жобалар бар. Мысалы, құны 31 миллион евро болатын жоба аясында жайын балықтарын өсіретін аква кешен салынбақ. Бәйтерек ауданында жылына 1000 тонна балық өнімдері мен жартылай фабрикаттар өндіретін қайта өңдеу кешенін іске қосу көзделіп отыр. Сонымен бірге Орал қаласында 550 орындық жеке орта мектеп құрылысы инвесторлар қаржысы есебінен жүзеге асады. Ал облыс орталығында сатылатын 600 орындық спорт кешенінде мүмкіндігі шектеулі жандар үшін арнайы жабдықталған залдар болады. Спорт комплекс проекті қазіргі таңда көп функционалдық болады. Біріншіден ол баскетбол анда секциясы болады. Сосын футбол, гандбол, дзюдо, джиу-джитсу мен боксқа арналған залдар болады. Оған бұйырса инвесторымыз 600 миллиондай бұл проектті салады. Сонымен қатар мемлекет тарапынан бізге көмек болады. Бұл спорт комплекс бұйырса 10-шы ықшам ауданында орналасады, Орал қаласына. Туристік кешен деп айтамыз. Осы Батыс Қазақстан облысы бойынша бірінші болып басталынды отыр. Үлкен туристік кешен. Бұның ішінде қонағы 60 орындық және қасында гольф ойнайтын жер бар. Және де ол жерде яхт клуб болады. Және де ол жерде жас балаларға арналған академия болады. Оның ішінде жаңағындай футбол ойнайтын жер, волейбол, баскетбол ойнайтын өздерінің жаңағы спорттық кешендер ішінде болады. Және 100 үй салынады. Нұрсұлтан қаласында медициналық пойыздар жобасының үздік қызметкерлері марапатталды. Самұрық Қазына акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Ахметжан Есімов пен денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов дәрігерлерге құрмет грамоталарын тапсырды. Естеріңізге салайық, медициналық пойыздар жобасын денсаулық сақтау министрлігінің қолдауымен Самұрық Қазына қоры жүзеге асырып келеді. Мақсат еліміздің әр облысындағы шалғай аудандардың тұрғындарын тегін алғашқы медициналық, санитарлық және консультациялық диагностикалық көмекпен қамтамасыз ету. Биыл денсаулық және жәрдем медициналық пойыздарында барлығы 238 жоғары білікті дәрігер 67 мыңнан астам тұрғынға қызмет көрсетті. Оның ішінде 11 мыңнан астамы бала. 273 елді мекенді аралаған медициналық пойыздарда 209249 дәрігерлік қабылдау болған.
Кемеңгер, ойшыл, ақын Абай Құнанбайұлының қара сөздері мен өлеңдерін Абай жолы романын ұлт жадында жаңғыртып көпшілікке кеңінен насихаттауда телерадионың орны бөлек. Мысалы, елімізге белгілі диктор Аманжан Еңсебаевтың даусымен оқылған роман радио тыңдармандарға жеткізіліп келеді. Ол ұлы тұлға туралы жазылған шығарманы оқу үшін көп уақыт дайындалыпты. Танымал диктор мен тілшіміз Алмас Садуақас тілдесіп қайтты. Абай жолы романынан үзінді. Бірақ аңшылық бәсекесі өзі бәйге. Атақты қарашегірдің алдынан қатар жарыстырғанда етіп жібергенде, өзі баптаған қарашолақтың бұрын барып түлкіні тартып алғаны бұны қуантамақтанды. Эфирде диктор Аманжан Еңсебаев. Оның күмбірлігін дауысы радио тыңдаушыларға жақсы таныс. Осыдан 8 жыл бұрын Қазақ радиосында Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романының радиосериялары беріле бастады. Күн сайын жарты сағат шығармадан үзінділер оқылды. Соның барлығы тыңдаушыға Аманжан Еңсебаевтің дауысымен жетті. Бұл елеулі еңбекті музыкамен көркемдеген Советхан Қоңырбаевтың да еңбегі зор. Мен шынын айтайын, жүрексіндім. Өйткені Мұхтар Әуезовтің Абай жолын бүкіл бір дәуірді суреттеу арқылы қазақтың барлық ұлттық мінезін көрсету, қазақтың бар болмысын суреттеу, қазақ даласындағы оқиғаларды сол дәуір тынысымен бере білу, сонан кейін Абай бейнесін сомдау. Оның ішінде қанша жүздеген кейіпкерлер бар. Ол тыңдаушының алдындағы жауапкершілік. Бұл әдебиет алдындағы үлкен менің мойындағы дүние болды. Абайдың қара сөздері мен өлеңдерін әр жылдары Кененбай Қожабеков, Кәукен Кенжетаев, Омархан Қалмырзаев, Әнуар Байжанбаев, Райымбек Сейтметов сынды өнер майталмандары оқыған. Аманжан Еңсебаев та сол нұсқаларды тыңдап шығып, оқу мәнеріне тереңірек үңілдім дейді. Олардың дауысы бүгінде алтын қорда сақтаулы. Романның толық аудиожазбасының жасалғаны кейінгі ұрпаққа өте қажет, дегенмен мұнымен шектелмеу керек дейді радио маманы. Біз Абайды тануымыз керек, әлі танып болғамыз жоқ. Арнайы бағдарлама ашылу керек. Ол бағдарлама Абайдың барлық жазғандарын, қара сөздерін, онда не айтайын деп отыр? Айтайын деп отырған ойының астарында не бар? Радио ардагері Аманжан Еңсебаевтың даусымен Абай жолы романының толық нұсқасы қазақ даласына кеңінен тарады. Әр жылдар жазылған ақынның қара сөздері мен өлеңдері әлі де беріліп тұрады. Үнтаспаға жазылған бұл туындылар әлі талай ұрпақтың құлағына жетіп, рухани құнды дүниелер болып қалар сөзсіз. Абайдағы толық адам мәселесі жауан мәрттілік пен тікелей сабақтасып ұштасады. Алмас Садуақас, Валентин Лабанов, Хабар 24, Алматы. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылу болсын.